6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Табиғат мектебінің кезекті сабағы бас алмас бұрын, балалар топ ойнап бір серігіп алмақ. Сәлем, достар! Балапан арнасында «Табиғат мектебі» танымдық реалити-шоуы. Табиғат аясында жүргенімізге 2 аптадай уақыт өтті. Осы уақыт аралығында біз табиғатпен етене жақын екенін ұғындық. Табиғаттың адамға берері көп болғандықтан, біз табиғатты өз қамқорлығымызға алуымыз керек, балалар. Иә, балалар, жалпы табиғат демекші бүгінгі тақырып экология деп аталады. Ал экология дегеніміз ол тірі организмдердің бір-бірімен қатынасын қоршаған ортамен байланыстырып зерттейтін ғылым. Экологиялық тәрбиенің негіздері өте қарапайым. Яғни қоқыс тастамау. Бұл әлем бойынша үлкен мәселеге айналып отыр. Жыл сайын мұхиттардан, көлдерден көптеген қоқыстар шығарып жатыр. Бірақ бұл ненің әсері деп ойлайсыңдар? Адамдар қоқыс тастап, бүкіл жерді қоқыс кетеді. Адамдар бар ғой, көлге, мұхитқа келген кезде сол жерде қолдарындағы мусор барын тастап кетеді сол көлге. Яшбек жан? Мусор шелек жоқ деп. Көлге қоқыс тастауға болмайды. Әйтпесе ластаным болған ешқандай адам келмейді. Одан кейін ауа ластанады, одан кейін адамдар ауырады. Балар, ал сендер қоқыстарды тастайсыңдар ма? Жоқ. Ендеше өз достарыңа да осыны үнемі айта жүріңдер, иә? Енді өздерің айтып отырсыңдар, біз бұдан нені түсінеміз? Біз орманда жүрсек те, үйде жүрсек те, өз соңымыздан қоқыс тастамауымыз керек. Мәселен, біз сендер орман аясына келіп, от жағып тамақ пісірген болсаңдар, болғаннан кейін сол отты толығымен сөндіріп кетулерің керек. Себебі ол от ертең үлкен лаулаған жалынға айналып, орманды өртейтін болса, бұл әрине жақсы емес. Сондықтан да үнемі қауіпсіздік ережесін қатаң сақтануымыз керек. Балалар, біз қазір табиғат аясындамыз, мінекей дәл осындай жерлер міндетті түрде қорғалу керек, солай емес па? Иә. Жалпы, балалар, табиғатты қорғау идеясы қазіргі таңда ғалымдардың арасында үлкен сонда қолдауға ие болып жатыр. Өйткені біздің табиғатымызға зиян келтіретін әлемдік процесс бар, ол әлемдік жылыну процесі деп аталады. Оны тоқтату үшін біз ең алдымен қарапайым адамдар табиғатқа өзіміздің құрметімізді көрсетіп, оны сақтауымыз қажет. Яғни, жаңа айтып өткенімізде ең қарапайым ереже қоқыс тастамауды ұстануымыз керек. Жаһандық жылыну тек бір елдің ғана емес, ғаламшарымыздың экологиялық мәселесі. Өйткені жылыну процесі ұлғая берсе, 2050 жылға қарай адамзаттың өміріне, табиғатқа, жан-жануарларға үлкен қауіп төнбек. Суынан қуаңшылық пайда болып, біз тұтынатын ауыл шаруашылық өнімдері 30%-ға қысқаруы мүмкін. Мұздықтар еріп, су жағасында тұратын елдерді су басу қаупі бар. Ауыл
су тапшылығы туындап, өмір сүру қиындаған соң, 100 миллионнан астам адам өзінің туған жерін тастап, жайлы қоныс іздеп, босып кетуі мүмкін. Жаһандық жылынудың себептерінің бірі автокөлік түтіндері мен зауыт фабрикалардан шығатын өзге де токсинді газдар. Әлемнің әр түкпірінде бұл олқылықтың орнын толтыру мақсатында түрлі шаралар қолға алынып жатыр. Оған мысал электр қуатымен жүретін автокөліктер, яғни түтінсіз. Осылай адамзат қазірден табиғатты аялап көтсе ғана мұндай қауіптердің алдын алуға болады. Балар, бұрынғы кезде бастап, егер естеріңде болса, аталарымыз бір тал кессен, он тал ек, атадан мал қалғанша тал қалсын деп жатады. Яғни, бұл жерде олар нені көрсетті? Аталарымыз нені айтқысы келді? Ағаш отырғызыңдар деді. Тағы да? Айта қойыман қали. Не, ағаштарды сындырмаңдар деді. Балалар, ендігі кезек тапсырмада. Бүгін біз ағаш егеміз. Өздерің білесіңдер, біз демалатын ауа ол ағаштардан бөлінеді. Бұл жерден біз нені түсінеміз? Ағаштар неғұрлым көп болса, біздің ауамызда соғұрлым таза болмақ. Ендеше бүгінгі тапсырманы орындау үшін кет, қанекей! Жүріңдер, тездетейік! Ағаштардың ауа тазартатын қасиетін бәріміз білеміз. Алайда ағаштардың ішінде ең көп мөлшерде ауаны тазартатын ол арша мен емен ағашы. Фотосинтез процесінде бір емен ағашы шығарған оттегімен 30-40 адам жаз бойы тыныс алады екен. Арша 20-25 тонна, ал емен ағашы 30-40 тонна газ, түтін шаңды залалсыздандырады. Арша ағашы 20 метр биіктікте өседі. Фотосинтез процесінде арша ағашы шығарған оттегімен 20-25 адам жыл бойы тыныс алады. Осындай қасиетке ие ағаштардың бірі қарағай. Табиғат мектебінің оқушылары ағаш отырғызуға қарағайды таңдап алды. Сондықтан ағаш отырғызудың әдісін бірге білейік. Ағаш отырғызғанға биіктігі шамамен 1,5 метр болатын көшеттерді таңдаған жөн. Ағашты отырғызу үшін оның тамырының ұзындығына қарап жер қазу қажет. Әдетте жерді кемі 1 метр тереңдікте қазады. Содан кейін оның түбіне қалыңдығы 8-10 сантиметр болатында етіп, әр түрлі тастарды салады. Бұл ағаштың тез тамыр жаюына ыңғайлы және түзу өсуіне әсер етеді. Көшетті орналастырып, қазып алынған топырақты сол жерге қайта саламыз. Сосын бірнеше шелек су құямыз. Ал, балалар, бүгінгі тапсырма түсінікті ме? Ендеше бастайым. Кеттік ендеше. Жаңа біздің жігіттер ағаш отырғызуға арналған шұңқырымызды дайындап қойды. Меніңше өте жақсы қазылған, терең етіп қазыпты. Бірінші кезекте біз ағаш тамырын қорғап тұрған мына затты алып тастаймыз. Қалай ойлайсыздар, одан кейінгі қадам қандай? Одан кейін не істейміз?
ағашты тамырмен бірге жерге отырғызамыз. Ол үшін мен қыздарды көмекке шақырғым келіп тұр. Қанеке, қыздар екі жағынан ұстап ағашты төмен қарай отырғызайық. Жеткілікті ме, қалай ойлайсыңдар? Қане, ендеше жігіттер, Алихан, сен менің қасыма келе ғой, мына жақтан, мына жаққа келе ғой. Иә, осы күрекпен енді ағаштың тамырын жабамыз, қане. Иә, осы топырақпен. Жарайсың. Неке, Данаби болып қалған сияқты, я? Мен болым. Жарайсын, Данаби. Енді не істейміз? Шұңқыр болып қалса, ал қанеке ағашты отырғызайық. Қазір не істейміз осымен? Осылайша біз де табиғатқа өз үлесімізді қосамыз, я? Балар, ағаштар не үшін керек өзі? Тазартады. Ауаны тазартады. Қарап шығындар, біздің шырша дайын ба? Иә! Yeah. Енді қыздарымыз су құйсын, иә? Иә, осы құйы бер. Жарайсыңдар, мінекей. Балар, ағаш отырғызу ұнады ма сіздерге? Иә! Yeah. Yeah. Енді біздің шыршамыз шөлдемейді. Шөлдемейді. Ал балалар, біз ағаш отырғызудың соңғы межесіне келдік, енді оны суғару ғана қалды. Ендігі кезек қыздарда, қыздар бері келе қойыңдар. Маған сендердің көмектерің қажет, су құямыз. Қыздарымызда өз міндетін жақсы атқаруда. Жалпы біздің ағашымыз болашақта жайқалып өседі дегенге мен сенем. Жарайсыңдар балалар, қалай? Бәрі ойдағыдай ма? Болды. Біз өз міндетімізді жақсы атқардық. Енді бұл ағашқа уақыт өте қарап тұрамыз. Болашақта бұл керемет жайқалған ағашқа айналады деп сенеміз. Солай ма? Иә. Yeah. Ереман, біздің балаларға тал отырғызу қатты ұнаған сияқты. Келісемін жаңа бүйтіп, өйткені балалардың жүздеріне қарап, өздерінің еңбектеріне риза болғандар көрініп тұр. Енді қалай сендерге ағаш отырғызу қиынға соқты ма? Ағаш отырғызу бізге мүлдем ешқандай қиындық туғызған жоқ. Керісінше қуанып барлығымыз осылай әдемілеп талды отырғызып қойдық. Балалар, сендер бүгін өте игі іс жасадыңдар. Иә, қалай жалпы жұмыстарың өздеріңе ұнап отыр ма? Иә! Балалар, иә, біз өнімді жұмыс атқардық, атымызға затымыз сай болып, табиғат мектебінің оқушылары ретінде табиғатқа деген өзіміздің қамқорлығымызды көрсетіп, үлесімізді қостық. Солай ма? Иә! Жарайсыңдар балалар, адамның өмірлік міндеттерінің бірі тал отырғызу болса, сендер өздерінің кішкентай болғандарына қарамастан, ол міндетті абыройлы атқардыңдар. Ендеше сыйлықтарды иелеріне табыстайық. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.